өнегелі өнер шебері түркістан қаласының тұрғыны гаухарбек баянбайұлы ағашты қашай отырып мағынасы терең композициялар жасайды ол өзін өнегелі өнермен айналысатынын айтады өйткені жасаған әр туындысының жастарға тәрбелік мәні болса дейді жас күнмен өнердің түрл түрлі түрлін ұстағамын да бастап спорт школына қатысқанмын негізінен спортты да музыканы да шеберлікті де ауыла жүріп жаңағы қыш құмыралар жатады ғой соны қоз бағып жүріп қолыма кішкене бәгім түспейтін сонымен ой, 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 ой жаңа түрлерін келтіріп қоя қоятын тұғын өзі ана ағаштар сөйлеп тұрады жаңағ заттар сөйлеп тұрады бір бірнәрсе ұқсап соны байланыстырып жіберсең сол кезде бір байланыстыратын жұмыстар шыққан шебер қандай да бір бұйымды жасауды қолғалғанда алғанда табиғатпен тілдесіп одан қуат алатынын айтады ол өз жұмыстарының музейде құрсақталып тұрғанын қаламайды айтуынша өнегелі өнердің өз тілі бар мағыналы еңбектері арқылы халықтың бетін әліммен білімге бұруға болады сахналап сөйлететін жұмыстар бұлар негізі ө бір жұмыспен кемі 30 минут қырық минут кемі сөйлеуге болады бір сағаттан бір жұмыспен сөйлеуге болады бүкіл өнердің бүкіл қазақтың тарихын айтып шығуға болады бұда бірнеше ғылым бар өзінде тарихың да мұнда ә, жән философияң да мұнда мәдениетің де дінтануың да бәрі бұның ішіне бір бес алты ғылым кіреді мен өзім есептеуімде шебердің жақында жарыққа шыққан кітабында айналысатын кәсібі туралы егжей тегжейлі баяндалған себебі өнегелі өнер туралы көбірек айтылып танымалдылығы артқанын қалайды